Ядролық медицина және онкология орталығында жасөспірімдер арасындағы ерте жүктілік және оның салдары тақырыбында дөңгелек үстел өтті. Оның барысында Абай облысы әйелдер күші альянсының мүшелері жас көшбасшы мектебімен бірлесіп, жасөспірімдермен және жастармен репродуктивті денсаулық туралы пікір алмасты. На наших встречах пришли к Қазіргі уақытта еліміз бойынша облысымызда жалпы жастарымыз жыныстық тәрбие тұрғысынан тиісті білім алмайды деген алаңдаушылық бар. Бұл отбасында да мектепте де ашылмайды. Біз осындай миссияны өз мойнымызға алдық. Қоғамға мемлекеттік органдар мен мектептермен денсаулық сақтау және білім саласымен бірлесіп жұмыс жасауымыз керек. Біздің мүмкіндіктерімізді біріктіріп, осы тақырыпты толығымен біздің жастарымызға түйсіндіруіміз керек. Дөңгелек үстел барысында жастардың денсаулығы мен оларды ақпараттандыру, аурулардың алдын алу мәселелері де қозғалды. Бұл тақырыпты көтеріп отырған себебіміз өте көп, статистика бойынша тастанды балалар өте көп, ана үйіне өзінің өтінішін білдірген аналар өте көп, сондықтан сонымен қатар ерте жастағы жыныстық қатынастар көптеген жыныстық ауруларға алып келеді, ол қыздарда болсын, ұлдарда болсын, сондықтан сол аурулардың алдын алу мәселесінде көп ақпарат беру керек біз. Оны ақпаратты мамандар беру керек. Жиынға қатысушылар лайықты өмір сүру үшін тиісті жағдайлардың жасалып жатқандығына да тоқталып өтті. Оның ішінде медициналық қызмет көрсету, әйелдердің профилактикалық тексерілуі, отбасын жоспарлау орталықтарының құрылып жатқандығы айтылды. Бұның барлығының дені сау ұрпақ тәрбиелеуде маңызы зор дейді мамандар. Мына кәмелеттік жасқа толмай жаңағы ұлдарымыз бен қыздарымыздың ара қатынасы сондай-ақ мынау ерте жастан кәмелеттік жасқа толмай жүктілік ұшырауы жайындағы біздің қоғамда үлкен бір сондай алаңдатушылықты білдіріп отырған бір алаңдататын тақырып. Сол себепті де бүгінде сондай шаралар өткізіліп жатыр. Сол мақсатта бүгін біз соны кең көлемде талқылауды жөн көріп, осы жерде жиналып жатырмыз. Ұйымдастырушылардың айтуынша, іс-шараның басты міндеттерінің бірі салауатты өмір салтын насихаттау және репродуктивті денсаулықты қорғау мәселелері бойынша жасөспірімдер мен жастар арасында ақпараттық түсіндіру жұмыстарымен айналысатын орталықтарды қалыптастыру және қаржыландыру. Рүстем Қайратұлы, Ерасыл Дүйсенбеков, Семей телеарнасы.